Қостанай облысының ауыл шаруашылығы мамандары мен шаруаларын жиілеп кеткен жауын шашын алаңдатып отыр. Себебі өңірдің солтүстік аудандарында ылғал мөлшерден 3 есе артық түскен. Жаңбырдың толастамауынан мал азығы мен астық ысырап болуы мүмкін. Әмірбек Исмайловтың шаруа қожалығы жемшөптің біраз бөлігін маусым айында дайындап үлгерген. Осыдан 3 апта бұрын ғана шалғы қолдан түсті дейді ол. Себебі жиіліп кеткен жауын шашын жұмыс істеуге мұрша беретін емес. Саз далада техника тұралап қалды. Шаруа қожалығының бордақылау алаңындағы жылқы мен қарамалдың жалпы саны 800 бас. Оларға қыс мезгіліне 2000 тоннадай құрғақ шөп шабу қажет. Жауын шашын кедер келтіруде. Бірнеше жерде егіс алқабымыз бар еді. Олардың шамамен 40%-ына әлі шалғы тиген жоқ. Жаңбыр әсіресе өңірдің солтүстік аудандарында толастамай тұр. Бұл аймақтарда 130 мм көлемінде ылғал түскен. Ол жылдағы мөлшерден 3 есе артық. Салдарынан бүгінде астыққа зиян келген. Ылғалдың басым болып ауа температурасының күрт төмендеуі өсіп келе жатқан астыққа кері әсерін тигізеді. Қазір жағдай күрделене түсуде. Себебі жаңбыр басылмай, күн ашылмай тұр. Астық алқаптарын мамандар күнде аралап зиян келген аймақтарды анықтауда. Олардың кей бөліктерін арнайы химиялық қоспалармен сақтап қалу көзделіп отыр. Готовы к тому, что зиян келген барлық аумаққа химиялық қоспалар жетіспейді. Себебі біз 378 мың алқапты жоспарлаған едік, яғни мемлекет бөлген қаржыға сәйкес. Бүгінде жоспарға енген көлемдегі дәрі сатылып алынды. Ауыл шаруашылығы басқармасы мамандардың айтуынша, жақын аралықта күн ашыла қоймайды. Тамызда жауын басылмай, тіпті орташа деңгейден 70%-ға артық ылғал түседі. Достық Талғатұлы, Наталья Строкова, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы.